Перезат мырзахмет өмірдің аты м түнгі сағат бір Мәдей үйге келді Перезат есікті үн түнсіз ашты Мәдей табалдырықтан аттады салқындықты мәдей бірден сезді онсыз да бір боранға дайын келгені көрініп тұр жан не болды ештеңе олай емес құшақтамайсың ба керек емес мәди сыртқы киімін үн түнсіз шешті де төргі бөлмеге өтті перизат өз бөлмесіне кетті мен жан ұшыра шыңғырып жатырмын бар құшақта сүй сүйгіз ол сені сүйеді перизат тырысып отыр аяқ астынан меңіреу болды да қалды мәди кірді жан неге ренжідің ренжіген жоқпын көзім жетті ойбай неге көзің жетті денің дұрыс па аузыңды жап та құшақта бұл менің даусым бірақ перезатқа жетер емес демін ішіне тартып алған бар қуатын жинап менің үнімді өшірді де өмір бойы өкінетін сөздерін айтты мені таңдамаған адам маған керек емес достарыңа бара бер менен жалықсаң бетіме айтуға болар еді мені мүсіркемей қой мәди тізерлеп отырды жан неге олай дейсің мен сені ғана сүйемін мен сені ғана таңдаймын сені шақырдым ғой бірге жүр деп өзің бармаймын дедің сен менен құтылғанына қуанып кеттің достарыңды астанада күнде көресің олармен кездесуге ешқандай кедергі жоқ ал екеуміздің кездесуіміз үшін қаншама жеке мен уақыт жұмсаймыз сен менің жоспарларымның быт шытын шығарып екеумізге ғана арналған уақытты басқа мен өткіздің мені таңдамаған адамның маған керегі жоқ мәди үнсіз құшақтады перизат құшақтамады сазарған қалпы бүлк Ыпыстық құшақ аяқ астынан көк мұзға айналған перизатты сәл де болса жібіте алмады көкірек дейсіз бе намыс дейсіз бе бір беткелік дейсіз бе әйтеуір махаббатқа ешқандай қатысы жоқ сорлы сезімдер перезаттың миын кеулеп алып бет бақтырмады миына жын кіріп алғандай ол сені сүймейді сүйген адам олай істемес еді ол сені таңдаған жоқ сенің керегін жоқ деп тынымсыз сабырлады. мәди үнсіз жиналды да сөмкесін алып үйден шығып кетті перизат ол шығып кеткенше қыбыр етпеді мен жүгір соныңнан шық тоқтат жіберме деп аласырдым. жоқ тағы да мені тыңдамады киімшен қалпы алаңсыз ұйықтап жатқан баласының жанына жата қалды бірақ кірпіктер айқаспай қойды неге мені таңдамады не жаздым қай жерім кем деп ата бабасының өші сүйекте кеткендей мүжийтін итше өзін өзі кеміре берді сосын ойымдағының бәрін айтуым керек деген шешімге келді де мәдиге жазды екеуі таң атқанша жазысты мәди қорғанумен перизат шабуылдаумен болды мәнсіз мағынасыз топас соғыс ешкім жеңбейтін бәрі жеңілетін сорлы майдан Әттен, сол сәтте түсініп кері шегінген бір бейбақ болсайшы ертеңіне мәди тағы келді үнсіз ғана құшақтап тұрды перизаттың миы бала күнгі таңдаулы болмаған күйін қайта қопарып қорғану түйсігі кірпіше жиырылып сөзді де әрекетті де қабылдамай қойды баяғыда шаң басып қалды деген проблема алдынан қайта шығып осы сәттегі келешектегі бақыттан бас тартуға итермеледі тек қана қорғану үшін сол сәтте перизат үшін бұл ең дұрыс шешім еді сен мені таңдамасаң мен өзімді таңдаймын фу не деген топас жалған ой ақымақтық мені тыңдашы райыңнан қайтшы бұның бәрі махаббатпен қатар қоятын сезімдер емес қаншама бақытты сәттеріңді еске алшы жоқ ми беріспеді керісінше ең жаман сезімдердің бәрін кесе көлденен тартып ең бақытсыз егіле жылаған жылулық деген сәттердің бәрін тізбектей берді мәди кетті астанаға ұшып кетті күні бойы өзін өзі алдап оны мұны тірліктермен жүгірген перизат кеш бата ғана сағына бастады қас қарайғанда ғана мидағы жанартаулар сабаға түсіп менің сыздағаным сезіле бастады түн жарымына келгенде менің ұлыған үнім шықты сол үнмен бірге өкініш кірді перизат блокқа тастаған чатты ашып мәдиге мен сені сүйемін өмірімнен артық деп жазды жауап мен бәрі бұлай аяқталғанын қаламап едім бірақ осымен тоқтағанымыз дұрыс мен ары қарай жалғастырғым келмейді тағы да таңға дейін жазысты перизат барлығы үшін кешірім сұрады тағы бір мүмкіндік сұрады бірақ бұл жолы мәди тасқа айналды сөздің соңын сен керемет адамсың деп аяқтады сол түні перизатты өзіне қол жұмсаудан бір ғана адам ұстап қалды әдия бегім төсекте екі бүктеліп еңіреп жатып үйдегі бар дәрі дәрмекті есіне түсіріп әлгілердің бірнешеуін уыстап іше салса еш қиналмай кетіп қалуға болатынын жоспарлады сосын сіңілісіне хат жазып баланы аманаттады бір кезде жанында алансыз ұйықтап жатқан әдия бегімге көзі түсіп кетті екі адам еркін сыйысатын үлкен тақта төсекте көлденеңінен жатқан қызына қарағанда мен тағы бірісіп қалдым әдия бегім пыс пыс осы ұйықтаған қалпы таңертең бірақ оянады ояна сала шешесін құшақтайды дәрі ішіп қатып қалған шешенің денесі мұздай бес жасар бала не түсінсін шешем әдеттегідей түнімен жазған шығар ұйықтай тұрсын деп дәретханаға барып келер мұздатқыштан сүтін алып жылытып ішер тағы айналып келіп оятар бірақ шеше қатып жатыр ешкімге хабарлай алмай үйден шыға алмай өлген анасының тас денесін оята алмай шошитыны анық жақындар іздеп келем дегенше баланы алып шыған дегенше қай заман осы суреттің бәрі көз алдына тұра қалған перезат, Сел кетті. үстіне бір шелек мұздай су құйғандай қалтырады қолындағы хатты төртке бөліп жыртты да беті қолын жуып баланың қасына жатты кешір құлыным ақымақ шешенді ессіз шешенді эгоист шешенді кешір жаралы адамдардың шеңбері үзілу керек деп сыбырлап жатып шашынан ұзақ сипады сөйтіп көз ілініп кетті бірақ ширек сағатта қайтадан оянып алды ұйқыға кеткенде де менің ауырғанымды сезіп жатты әдеттегі орным Қосым тарылып кеткендей Әрен соғамын миға оттегі Әрен жетіп жатыр жайдағы жұмысымнан жанылып қалғанмын сол жақ кеудеге біреу тебен ине тығып жатқандай сезім тоқтар емес түйіп шаншып жаншып Сол солқылдап ашып тартылып сыздап аурудың түр түрін сездім менің ауырсынғанымды басам деп перизат дәрі ішті ол құрғыр да сәл болса да жеңілдете алмады перизат сол таңды ұйқысыз атырып жұмысқа кетті перизат 36 жыл тістеніп өмір сүрді тістеніп жүргенде жолығып мейірім махаббатымен тікенектерін гүлге мұның шаттық қайналдырған мәди енді мәди жоқ қайтадан тістеніп өмір сүру керек қайтадан ақылды мықты сабырлы адамның маскасын киіп арығын білдірмейтін бөрі құсап жеке жорту керек шынында бөрі кейпіне қайта түсті перизат ішінде мен ұлып жатырмын ол сыртқы жүнін қампайтып жұмыста отырды көзіндегі жасты жұрт көзін ала бере сығып тастап түк болмағандай жымиды құрселдерін сүйретіп үйге әрең жетті еш қамсыз ойнаған бала шешесіне не болғанын түсіне алмай әуре мәдисіз екінші түн тағы да көзілімбеді. жанары қанша ашып жатса да кірпіктер қосылмады мәди екеуінің чатын ашып печатает деген жазуды үмітпен күтіп жатыр сыбыс жоқ тек сторисге бәрі ұмытылады деген мағынада бірдене жазды да мәди үнсіз қалды перизат чаттан көзін алар емес сөйтіп тағы бір таң атты ұйқы ақыры жеңе алмады таңертең жұмысқа кетіп бара жатып перизат ұшаққа билет сатып алды соңына дейін күресуім керек басыма қонған бақытты тепкенім үшін жер тізерлеп кешірім сұрауым керек пенделік махабатты жеңбеуі керек мен өмір бойы іздеген мен өмір бойы жақтасы болған махаббат пас атануы керек деп жұмыстарып тестерге, баланы сіңілісіне тапсырды да ұшаққа қамынды. қырсық шалғандай ұшақ уақытынан кеш ұшып астанаға қас қарая әрен жетті тура кептелістің уақыты ығы жығы көліктердің арасынан зорға жылжып келе жатқан таксиге бар қарғысын жаудырып көктем мейрамханасына жетті астана бұрынғыдан бетер суып кеткен сияқты мейрамханаға мәди кірді сұп сұр бар ерік жігерін жинап беріспеуге бекініп келгені көрініп тұр бірақ перизат алған бетінен қайтпады кешір бәрін түсіндім мойындаймын бір мүмкіндік мәди жібімеді тура алматыдағы перизаттың кейпіне ені балған. жоқ біздің махаббат күресуге лайық емес пе жалғыз махаббат аз екен мен мамама өтірік айтудан шаршадым сен бір ашуланғанда мен үйден қуып жібердің мен жалғыз қалдым сол кезде мені мамамнан артық ешкім жақсы көрмейтінін ұқтым оның үстіне сенің баланды да қабылдай алмайтын сияқтымын сондықтан тоқтатайық осы сөзден соң ғана перизаттың екпіні басылды жақсы тыңдағаның үшін рахмет осы осымен доғарайық екеуміз екі жақта басқа адамдардың жанында өтірік бақытты болып жүрейік біздің тағдырымыз ерекше болу емес шығар Махабатты жығып берген миллиардтардың қатарына қосылайық қонақ үйге перизаттың елесі кірді көзінен жас бода бода ағып жатыр астанадағы жалғыз тірегі динара келді мен жеңілдім махаббат жеңілді ди деп боздаған перезатты құшақтап ұзақ тұрды жалған мен жанын жаралағысы келмегендей үнсіз бар қиналысын алақанымен сылып тастағысы келгендей арқасын сипай берді әлсіреген перизат төсекке құлады Тығына атылған бөшкеден аққандай көз жасы тоқтар емес жеңілдім тұрмыстан тағы бір махаббат төтеп бере алмады тағы бір махаббат мерт болды не керек мына өмір не үшін қу жанымызды сүйретіп тіршілік кешіп жүрміз деп тұншыға айқайлаған перизаттың даусы менің даусым қонақ үйдің тар бөлмесін тітіретіп жіберді адам көтере алмайтын ауыр қайғы бетон қабырғалардың өзін қысып жібергендей болды сап салқын меңіреу астананың желі де сап тыйылғандай пико мен көрген махаббат өлген жоқ жеңілген жоқ ол қайтып келеді сендердің байланыстарыңды көрдім ғой оңайлықпен үзілмейді сабырға кел сабана түс берік бол шаршадым берік болудан оған да оңай емес жиырмада мұндай сезімді бастан кешіру қиын жас жүрек үшін ауыр салмақ оны да түсін сабыр ет ол сені сүйеді міне өзі жазып жатыр мәди динараға пеку астанада деп жазды динара жанындамын деп жауап қатты жаным ау қайғыда жалғыз қалмасын деп алаңда отыр мен езіле егілдім перизат жан досының қасында қайғысын бөлісіп отырғанда ол ана жақта ешкімге айта алмай ешкіммен бөлісе алмай мамасының жүзіне жымия қарап іші бордай үгітіліп отырау деп уайымдадым екі сағаттан соң динара үйіне оралды Перезат қонақ үйдің жастығын құшақтап ары қарай еңіреді Тағыда чатқа қарап телміріп отырғанда мәдиден смс келді Жыбату, бәрі жақсы болады деп сендіру сен мықтысың деп қайрау балаңды ойла деу біздің шахмат партиясы осымен аяқталды өмір бойына мат алдым тым ашшы, бізге қалғаны сол еске алу күрсіну өкіну өмір бойы саған жазып тұрсам бола ма әлде қиын ба енді маған бәрі қиын ауа жұтуда жарықтан да адамдардан да қиналам бәрінен Ертен келейінші ұшаққа дейін әңгімелесе тұрайық жақсы келесі күні кешке дейін тағы әңгіме мәди перизатқа қинап тамақ бермек болды ештеңе өтпеді ағзаның барлық мүшелері менің жақтасыма айналып кеткен ми әлсіреп қалған үнсіз менімен тайталасар қауқары жоқ мен сыздап сырқырап безгек деген науқастай қалтырап жатырмын перизат мәдидің иығына басын қойып ұйықтап кетті неше күн бойы ұйқы көрмеген тыным көрмеген тән мәдидің иығында ғана тынышталды тұтас әлем таласып іздеген жайлы жер ыстық ұя қауіпсіз орын сүйген адамның құшағы екен ғой ал мәди перизатты үнсіз ғана құшақтай берді алда құшақтай алмайтын күндердің есесін алғысы келгендей құшақтай берді шашынан арқасынан қолынан сипай берді ұшаққа бір сағат қалғанда бір біріне бақыт тіледі соңғы рет құшақтады сол сәтте мәди бірінші рет еңіреп жылап жіберді даусын шығарып тұрып өксіп өксіп жылады мен анық естідім оның жүрегі еді ғой жылап жатқан қимастықтың өкініштің шарасыздықтың зары махаббатты жығып берген әлсіздікке айтылған қарғыс таңдауға лайық болмай тұралап қалған махаббатты жоқтау перизат оның көз жасын алақанымен қайта қайта сүртіп қайта қайта қимай құшақтап қонақ үйден екеуінің де құр сүлдерлері шықты екі таксиге мінді де жол екіге айрылды тартылып тұрып жете алмай кету ұлы өмірдің ұлы өкініші жауыр болған шын ғашықтар қосылмайды деген осы шығар перизат ес білгелі осы сөзді естігелі бар болмысымен қарсы еді қайнан жауғыр шығарды екен жақсы сөз айтуға болмай ма шын сүйгендер қосылмаса бақытсыз тірлік кешсе бұл өмірдің мәні неде неменеге туамыз неменеге өлеміз асхана мен дәретхананың ортасында құбыр болып өту үшін бе Итпен құстан неміз артық Артах поздеб Нигеойлайма сжалпа. Мадимин Перезатна Рассандава Хача засу. Моя душа. Ваши глаза, как океан, смотря в них, утопаю каждый раз. Лишь ваши губы помогают выбраться. Перезат. Уф, моя душа. Хочу вас поцеловать. Жирма Казан, Екман Жирма Жил. Моя душа, ты же меня точно любишь. Перезад, я просто дышу тобой, и даже был бы ты ядовитым газом, все равно дышала бы. Моя душа, Жан, не отпускай меня никогда, так сильно тебя люблю. жиырма жетінші қараша екі жыл